Баршаңызға сәлем, менің құрметті көрермендерім. Бүгін сіздермен өте керемет, құрамы өте қарапайым және арзан, яғни бюджеттік, бастысы дәруменге өте бай, бір керемет тәбет ашатын, ыстық тағамдармен күнделіктіге керемет үйлесім табатын салаттың рецептімен бөлісемін. Ең алдымен 40 қабатты алып жіңішкелеп турасаңыз да болады, немесе үкіштің жанында үлкен пышағы болады ғой, содан жіңішкелеп өткізіп алсаңыз да болады. Және сәбіз қызылшаны да үкіштен өткізіп аламыз. Мен қызылшаны пісіріп қостым. Шикілей ұната бермеймін, сондықтан пісіріп қостым. Сол кезде бояуы да керемет шығатын болады. Оның үстінен тұзымызды, қызыл бұрышымызды және сарымсағымызды уақтап турап қосатын боламыз. Және қызып тұрған шемішке майды, яғни сұйық майымызды сол сарымсақ жаңа бұрыш тұздың үстінен құйып, жақсылап тұрып араластырамыз. Сарымсақтың ащы дәмін көп ұнатпайтын болсаңыз, сұйық майды қуырып, яғни ыстып жатқан кезде бірге салып ыстып алсаңыз болады. Сол кезде дәмі қатты ащы болып шықпайтын болады. Енді араластырған кезде мынаға мән беріңіз, қолыңызға қолғап киіп, әсіресе 40 қабатты қатты қолыңызбен қысып, сөлін шығара тұрып, жұмсара тұрып араластырып алыңыз міндетті түрде. Сонда түсі анық боялып, салатыңыз жұмсарып, жақсы араласатын болады. Міне видеода көріп тұрғандарыңыздай түсі қанық болып, боялып, өте бір тәбет ашатын, құрамы дәрумендерге бай, керемет салат болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіз. Ешқандай артық еш нәрсе жоқ, қарапайым ғана құрамынан жасалатын керемет тәбет ашатын салат. Осы видео сізге ұнаған болса және аз ғана болса пайдаңызға тисе, міндетті түрде менің парақшама тіркеліп қолдай кетіңіз. Бұл мен үшін өте маңызды. Сізде 1-2 секунд қана уақытыңызды алады. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Келесі видеоларда жолыққанша.